міне сөйтіп әр нәрсені үйретеді, түгел нәрсені баяндады. Мысалы қараңыздаршы, қарыз алатын болсақ, қарыз жасатын болсақ, біз проблемаға ұшырап жатырмыз көбіне. Анау мені нетіп кетті, анау сөйтіп кетті деген нәрселер болады. Алла тағала оны 14 ғасыр бұрын бізге айтады: "Я юхаллазина аману", ей иман келтіргендер, иза тадаянтум, ей иман келтіргендер, бір-бірлеріңнен, қараңыздар, қарыз алысатын болсаңдар, иля ажалин мусамма, белгілі бір уақытқа дейін, фактубу, қағазда әкеліңдер де жазыңдар дейді. Қазақшылар істемеңдер дейді оны. Түсіндіңіздер ме? Жазыңдар дейді оны былай. Анау, маған сенбейсің ба сонда? Алла тағала жаз деп отыр, болды. Өйткені сенің ішінде қандай жамандық бар, менің ішінде қандай жамандық бар. Ол жамандық ертең қалай істеп кетеді? Гарантия жоқ. Көрдіңіз бе, ата қалады? Фактубу, жазыңдар дейді. Уәл яктуб катибун, жаңағы жазуға тағайындалған адам екі жаққа да несі жоқ оның. Ынсапты, әділ, тура биде туған жоқ деген нәрсе. Сол жазсын дейді ана нәрсені. Катибун бил адл, әділдікпен жазсын дейді да. Вала я'ба катибун ан яктуба кама алламахуллах. Алла тағала қалай жаз деп үйретсе, солай жазсын дейді. Ол жазып атқан кезде жаңағы қарызды беріп атқан адам, қарыздың иесі, қарызды беруші адам, юмли, қарыздар, айтып тұрсын дейді, қалай не жазу керек екен, қай күнге дейін, қашан деген нәрсе. Осы нәрселер Құранда айтып тұр. Валияттақиллаха робба, Раббысынан қорықсын, сосын абайласын. Вала ябхас минху шайя. Анау жазып атқан кезде жазушы ана қарыз айтып тұрған адамның бір сөзін бүйтіп жасырып қалмасын дейді. Васташиду мин риджали, жаңағы ана ер адамдарынан куәлерді шақырып әкеңдер дейді. Фаин лам якуна раджулайни, егер екі ер адам болмаса, фараджулун уамраатани мимма тардауна мина шухада. Өздерің риза болған екі әйелді алып келіңдер дейді орнына. Еркек жетіспей қалса. Сонда қараңыз, біз бұл қарызды жазбаймыз. Жазбағаны соғирун кана ау кабир, үлкен бола ма ол қарыздың көлемі, кішкентай бола ма, жаз дейді ананы. Тек қана бір-бірлеріңе қатты беріліп кеткен бауыр болсаңдар, о жақта өздерің білесіңдер дейді. О жақта өйткені бір-біріне олар ешқашан қиянат жасамайды. А басқалар, әсіресе мына жерде енді үйреніп жатыр ғой әр нәрсені. Сондықтан Алла тағала не істеп қойған? Бір бет сөйлеген ғой соған. Құранның бір беті осы тақырыпқа айналған аят, ұзақ аят, мысалы ең ұзақ аят, Бақара сүресінің соңында, өзіңіз ойлаңыз. Соны жазыңдар дейді. Сосын оған бүгінгі заманда жаңағы нәрселерге дейін жазасыз. Доллар өсіп кетсе қалай болады? Теңге бүйтіп кетсе түгел жаз. Бүкіл қандай қатер бар, сол қатердің бәрін жазыңдар ана жерге. Содан кейін барып тәуекел етесің Аллаға. Түйеңді байладым, енді тәуекел ет. Айын жарағандай ақ бере салды, енді Алла тағала бірдеңке қылар деген сөз болмайды ол. Алланың заңдылығы, ол аятын түсіріп қойған, қалай бірдеңке қылады сізге? Ол басқа түседі сосын. Сосын анау кетіп қалады, жоқ болып кетеді. Осындай нәрселер болады.